Әй, мен саған жігіті жоқ қыздың зары деген өлең айтып берейін. Сен қызға бір жігіт таптық әдемі, тұла бойда тасып тұрған өнері, кемшіліксіз адам болмайды бірақ та, болшы соның жүрегінің жан емі. Жақсы жігіт жаман емес мақтасаң, красавчик насыбайды атпаса, анда-санда карта ойнайды ақшаға, таза жігіт темекіні тартпаса. Көнесің ба нөміріңді берейін, бақытты бол тасып жүрсін мерейің, двухсотка көлігі бар астында, нөміріңді бермегеніңді көрейін. Бойдақтықтың синдромы бойыңда, қатын алу жоқ па сенің ойыңда? Жүре бермей үйленсейші ертерек, шаңқытып бір билейікші тойында. Үйленеді деп ойласақ мынаны, жынды адамның тірліктерін қылады. Жүре берсең бойдақ болып салбырап, щеголдарда приколға тығады. Әр таңыңда үмітпенен атады, азаюда бойдақтардың қатары. Тым болмаса біреулерге ұқсамай, ұстап алшы 30-дағы апаны. Мақта қырсық оп-оңай қонбайтын келін, қонақ алса бас түре сомдайтын деді. Қосылмайды дейді ғой шын ғашықтарда, қосылғанда шын ғашық болмайтын деді. Қуанамын жар етіп алмағаныма, сен де мені сарсаңға салмағаныңа.